Армысыздар құпия әңгімелер арнамның тыңдармандары. Бүгін сіздерге көңілдестің айласы атты жап-жаңа әңгімені ұсынғалы отырмын. Бұл әңгімеде басты кейіпкер не үшін өзінің күйеуін өз қолымен көңілдеске бере салды. Көңілдестің айласы барлығынан асып түсті. Өмірден алынған шынайы оқиға. Әрі қарай кейіпкердің баяндауы бойынша. Мен Жамбыл облысында дүниеге келіппін. Ауқатты отбасынан болатынбыз. Үлкен, кең үйіміз, біраз бас ірі мал ұстайтынбыз. Анам үй шаруасына өте пысық жан болатын. Кең ауламызға көксөктің неше түрлісін сеуіп, үйге керекті дәнді дақылдардың барлығын өз бақшамыздан алатынбыз. Әкем совхозда есепші болып жұмыс істейтін. Отбасымызда әкем, анам, екі әпкем мен бір ағам және мен үйдің кенжесі едім. Балалық шағым үйдегілердің мейіріміне бөленіп қамсыз өтіп жатты. Әкем мені ерекше жақсы көретін. Мектепке барғанша алдына отырғызып еркелетіп, бірге тамақтанатынбыз. Алайда бақытты да шуақты күндерім көпке созылмай, мен бірінші сыныпқа барған жылы әкем кенеттен науқастанып, келместің кемесіне мініп кете барды. Әкемнің ерте кетуі қабырғамызды қайыстырып, орны ойсырап қалды. Бала жүрегіммен әкемді сағынып, жиі есіме алып жылап қала беретінмін. Ешқашан жұмыс істемей, үй шаруасында болған анам амал жоқ совхозға қарапайым жұмысшы болып орналасты. Анам көзі ашық өте сауатты жан еді. Біздің ілім-білім алуымызға барын салып тәлім тәрбие берді. Совхозда қарапайым жұмысшы болса да барлығымызды оқытып, қолымызға бір диплом алып берді. Екі әпкемнің бірі дәрігер, екіншісі мұғалім, ағамды заңгерлікке, мен болсам төменгі сыныпты оқытушысы мамандығында оқыдым. Ел қатарлы қызын қияға, ұлын ұяға қондырды. Жастайымнан қазақи тәрбие көрген ұяң, қулық сұмдықты білмейтін қылтың-сылтыңым жоқ, мінезім жуас болатын. Мұғалімдік мамандығым бойынша жұмысқа орналасып, жұмысымды істеп жүрдім. Әріптестеріммен қарым-қатынасым жақсы болатын. Анда-санда туған күн мерекелерде бас қосып тұратынбыз. Осындай мереке кешінде Маратпен, болашақ жарыммен таныстым. Маратқа бір көргеннен ғашық болдым. Ол да мені ұнатып қалғандай еді. Сөзіміз жарасып, кешті көңілді өткізіп, кездесіп тұруға уәделесіп тарқадық. Мұндай махаббат сезімін алғаш рет бастан кешуім еді. Марат маған сөз салып, екеуміз қыз-жігіт болып кездесіп жүре бастадық. Көп ұзамай Марат маған үйленуге ұсыныс жасап, өз қалауыммен Тараз қаласына жақын маңдағы ауылдық жерге тұрмысқа шықтым. Марат бір үйдің жалғыз ұлы, қартайған анасымен екеуі ғана тұрады екен. Әпкесі мен қарындасы тұрмыс құрып кеткен екен. Ал әкелері ертеректе қарындасы туыла салып қайтыс болған екен. Үйлері кішігірім жер үй болатын. Азын-аулақ ірі ұсақ мал ұстайды екен. Бау-бақшасы кең, алайда күтімсіз, арам шөп басып кеткен болатын. Күйеуім орта бойлы қараторы келген, қағылез, өте пысық жігіт болатын. Жүк көлігін жүргізушісі болып жұмыс істейтін. Айлап, алыс сапарларға кететін еді. Үйдің кенжесі болғандықтан әпкелерім бар, кейіннен жеңгем келіп, үй шаруасына аса қатты араласа қоймағандықтан, бастапқыда мұнда келін болып түскен жерімде біраз қиналдым. Анамнан көргенімде бақшаға дәнді дақылдар сеуіп, оны күтіп баптап, малдарды жайғап, сиырды сауып, май шайқап, құрт қайнатып дегенде қатты шаршайтынмын. Осылай жүріп аяғым ауыр екенін білдім. Жерігім ауыр болды. Ештеңе жей алмай кешке дейін лоқсып, құса беретінмін. Енем ұзын бойлы арық келген, түсі суық, бұрынғының қараңғы, надан адамы еді. Кейде үй шаруаларына үлгермей жатсам, енем келіп, осынша жасқа келгенше қолыңнан ештеңе келмейді. Анаң саған бірдеңе үйреткен бе? Не деген олақсың, сондай сылбырсың деп ұрсып ала жөнелетін. Ұшқан ұямда ешкім маған бұлай сөйлеп көрмеген еді. Енемнің сөздеріне жылап қала беретінмін. Бір күні енемнен сенен алдыңғы әйелі жақсы еді деген сөзді естідім. Сол күні күйеуімнің алдын бір үйленіп ажырасқанын білдім. Қалайша, мұны неге білмегенмін? Санамды сан түрлі сұрақ жаулап, жүрегіме маза бермеді. Реніш пе, әлде ашу ма, түсініксіз сезім бойымды билеп алды. Күйеуімнің менен басқа біреуі болғаны көкірегіме қызғаныш ұялатып, оны қабылдау мен үшін ауыр болды. Қамығып, Марат келгенше есіме түскен сайын жылап қалатынмын. Кезекті сапарынан келген күйеуімнің бірінші некесі туралы сұрай бастадым. Оның ештеңе айтпағаны, менен жасырғаны көңіліме қаяу салып, сеніміме селкеу түсірген еді. Ал ол болса, бәр кінәні бұрынғы әйеліне аударып, барынша ақталып жатты.
Мен саған үйленіп ажырасқаным туралы айтсам, сен маған тұрмысқа шығуға келіспейтін шығар деп айта алмадым. Марал, жаным-ау, мен сені жақсы көремін ғой. Мына дүние есігін ашқалы тұрған сәбиіміз үшін кешірші. Бұдан былай ештеңе жасырмаймын деп, томпиып шығып қалған ішімді сипап, құшақтап бетімнен сүйді. Адам сүйгеннің ешқандай кемшілігін, қателігін көрмейді деген рас-ау. Күйеуімді қатты жақсы көретінмін. Осы сезімдерім менің көзімді көрсоқыр етті. Сондықтан бұлар тез кешіріп, тіпті бұл жайлы ұмытып кеттім десем де болады. Араға көп уақыт салмай, кербез көктем келіп жетті. Мамыражай, жаймашуақ, жанға жылу сыйлайтын жайлы мамыр айында ай күнім жетіп, егіздерімді дүниеге алып келдім. Марат бірден 2 перзентті болғанына қатты қуанды. Дүркіретіп тұрып, бесік той жасаймын. Жақын туыстарымды, қатар құрбыларымды шілдеханаға шақырамын. Ал балалардың нағашыларын құдалыққа айтамын. 2 тойды бірге өткіземіз, біраз қаржы жинап, анама беріп қойғанмын деді. Күйеуім тапқан табысының барлығын анасына беріп отыратын. Перзентханадан шығып, үйге келгенімізде, біраз күн болғанда енем аяқ асты, үлкен қызының үйіне баратынын айтып, үйден кетіп қалды. Балалармен қиналып кеткесін анамды шақырттым. Осылай 40 күн шілдеміз шыққанша анам біздікінде жанымда болып қарайласты. Осы орайда анам менің ескіріп кеткен көрпе жастығыма қарап, басын шайқай отырып, жасауымның дайын екенін, құдағи қашан есіктерін көрсете ала келейін деп жүргенін айтып қалды. Кетерінде балаларға бесік қоса ала келетінін айтып кеткен болатын. Ертеңінде келген енеммен той жайын ақылдаспақшы болып дастархан басында Марат егіздердің шілдеханасымен қосып, нағашыларын бір шайға шақырып жіберсек дегені сол еді. Енем қазір жағдайымыз жоқ деп дүңк ете қалды. Біраз қаржы топтап қойған едік қой деген ұлына, енді сен маған бергеніңді есептеп міндет ететін болдың ба? Мен сендерді жалғыз өзім қайтып жүріп өсірдім деп жылап-сықтап, оның соңы айқай-шуға, үлкен дауға ұласып кетті. Содан тыныштық керек деп Марат барлығын кейінге ысырып қоя салған болатын. Ертеңінде Марат кезекті сапарына Ресейге көкөніс артып жол жүріп кеткен болатын. Анам хабарласып, балалардың бесігін алып келетінін айтты. Мен болсам жағдайымыздың жоқтығын, Марат келгенше күте тұруын айтқан едім. Анам, ешкімнің ештеңесі кетпейді, сен қиналып жүрсің ғой. Мені ойлама, маған ештеңенің керегі жоқ. Жеңгең екеуміз ғана барамыз. Ештеңеге әуре болма деді. Сөйтіп бұл менің аналық парызым деп, жасауым мен балалардың бесігін, маған егіздерге арналған біраз киім-кешек, тәттілер мен балаларға ойыншықтары бар жеңгем екеуі үйге келді. Мен дұрыстап 4 күнімді күтейін десем, қолымда қаражатым жоқ. Енеме бірдеңе айтуға қорқатынмын. Амал жоқ, бар мен базар демекші, үйдегі барды дастарханға қойып күткендей болдым. Ойбой, үйде бала жоқ еді, ақшадан қысылып отырмыз деген енеме, анам, жақсыны көрмекке деген, бір-екі көршіңізді айта салмадыңыз ба құдағи дегенде, енем маған жақтырмай қарады. Мен болса кінәлі адамдай басымды бұғып отыра бердім. Анам мен жеңгем көп отырмай үйлеріне қайтып кетті. Анам мен жеңгемді дұрыстап күте алмағаныма, осынша дәрменсіз болғаныма, іште ашу ызаға булығып, күйініп жылаудан басқа ештеңе істей алмадым. Әли мен Әсияны егіздерді күтіп баптау маған оңай болмады. Қарындары тоймай жылай беретін. Қосымша құрғақ қоспа сатып алып, тамақтандырайық десем, енем ақша жоқтан басқаны айтпайтын. Осылай жүріп қатты қиналып кеттім. Сәбилерімді құшақтап, шарасыз күйге түсіп есік алдына шығып жылап отырғанында, жолда кетіп бара жатқан енемнен едәуір жас үлкен көрші апа мені көріп жаныма келді. Марал қызым, не болды? Неге жылап отырсың? Тыныштық, аманшылық па деп сұрады. Мен балаларды нұсқап, одан әрі еңіреп жылап жібердім. Жаныма отырып, мені құшақтап, арқамнан қағып ауыр күрсініп, біреуін жылатып жібергенің саған аздық етті ма, күміс-ай? Адам болмайсың сен деп күбірлеп сөйлеп қалды. Қой қарағым, жылама. Не болған айта ғой дегенде, сәбилерімнің аш екенін булыға әрең айттым. Ештеңе етпейді, соғанда жылайсың ба? Қазір мұның шешімін табамыз деп, үйіне асыға басып кетіп қалды. Біраздан соң біраз сүт алып келіпті. Жып-жылы екен. Маған қарап, мынау ешкінің сүті. Бар, жүгіріп бөтелкелерін әкеле ғой. Балаларды тамақтандырайық деді. Егіздерімді көрші апаға ұстата салып, жүгіріп үйге кіріп бөтелкелерін алып келіп, сүтті құйдым. Міне былай, қазір балалардың қарын тойғызамыз деп, бөтелкені Әсияның аузына тосуы мұң екен. Әсия қомағайлана бөтелкедегі сүтті сора бастады. Маңдайының тері бұрқ ете қалды. Сөйтіп сүтті тауысып ішіп бірақ тоқтады.
Мен Әлиді тамақтандырып, егіздерім қарындары тойып, пысылдап, тәтті ұйқыға кетті. Көрші апам күнде сүт алып тұруыма болатынын айтып, үйіне кетті. Ол кісіге деген ризашылығым шексіз еді. Рахметімді жаудырып, тәтті ұйқыда жатқан сәбилеріме сүйсіне қарап үйге кірдім. Егіздерімді бесіктеріне жатқызып, көңілдене үй шаруаларына кірісіп кеттім. Енем тарапынан ешқандай көмек, қолдау болмағандықтан, өзім барлығына үлгеруге тырысатынмын. Қоңыр салқын күз өтіп, артынан қылышын сүйретіп қыста келді. Анамның артымнан алып келген киімдерім тозып, жөні түзу аяқ киімімде қалмады. Күйеуіме айтсам енемнен сұра дейді. Ал енеме айтудың ешқандай пайдасы жоқ еді. Анама айтуға намыстанатынмын. Солай жүріп, көктем шыға, өкпем қабынып, суық өтіп, мұрттай ұшып ауруханадан бірақ шықтым. 6 айда ем алып, ауруханадан шыққаннан кейін бұрынғыдай күш қуатым жоқ, тым әлсіз едім. Егіздеріме анам қарап қалған болатын. Әли мен Әсияны үйге алып келген анам біраз уақыт маған қарайлассам дегенде енем, үй шаруасына өзім қараймын. Ертеңінде ақ үй шаруасынан әбден шаршаған енем, келін алып қолымыз ұзарады ма десем, ауру біреуді алып келдің деп, күйеуімнің құлағын бұрап, маған қарсы қойып берекеміз кете бастады. Мен ауырған ауру жұқпалы болмаса да, ауру жұғып кетеді деп, күйеуімді менің жаныма жолатпайтын болды. Осылай үйдегі жағдай ушыға берді. Бастапқыда ұрсысып қалатынбыз. Уақыт өте келе жұбайым жұдырығын ала жүгіретін болды. Кей кездерде қолына түскен затымен ұрып, мені көк ала қойдай етіп сабап тастайтын болды. Мұндай кездерде енемнің көңіл күйі көтеріліп, ыңылдап ән салып жүріп, бүкіл үй шаруасын бітіріп тастайтын. Мен болсам денемді көтере алмай, жанарым жастан құрғамай, бөлмемде бөк түсіп жататынмын. Жуас, көнбістігім болар. Ертеңде қайта тұрып, ілініп салынып шаруамды жасап жүре беретінмін. Үйдегі кикілжіңдерден Марат далаға қашатын болды. Қысы жазы үй бетін көрмей, тоқтамай, алыс сапарларға шығып кете беретін болды. Оның үйде болмағанына бір жағынан сағынып қамығамын. Екінші бір жағынан таяқ жемей жүретініме қуанатын едім. Әли мен Әсияның күтімі, үй шаруасы енемнің көңілін табайын деп барымды салып жүріп, 2 жылда өте шықты. Бір күні күйеуім орта бойлы арықша келген, сығырайған көзді, ойнақшып тұрған бір әйелді ертіп түнделетіп үйге келді. Енем көрші ауылдағы кіші қызының үйіне кеткен болатын. Сөйлесуіміз керек деген соң, қонақ бөлмеге кіріп жайғасып отырдық. Бұл менің бірінші әйелім. Есімі Самал. Өзі Өскеменнің тумасы деп, әлгі әйелді таныстырды. Іштей бұл әйел мұнда не істеп жүр деп ішім қылп ете қалды. Жүрегім өрікпіп, дүрсілдей жөнелді. Отан алдындағы әскери борышымды Өскеменде өтеп, сонда осы әйеліммен танысқан болатынбыз. Әскерден қайтарда өзімен ауылға ала келіп, үйленген едік. Бұл әйелден бір қызым бар. Қызым қатты науқастанып, Самалға қарайласатын ешкімі жоқ. Менен көмек сұрай келіпті. Бұл жақта менен басқа танитын ешкімі жоқ. Баланың денсаулығы дұрысталғанша Таразда пәтер жалдап тұрады. Арасында үйге келіп кетіп тұрса қарсы емессің бе деп, мән-жайды түсіндіргендей болды. Күйеуімнің айтуынша жер қашықтығына байланысты алғашқы некесіндегі әйелімен заң жүзінде ажыраспағаны себепті біз заңды некеге тұрмаған болатынбыз. Перзентім деп тұрған күйеуіме еш кінәсі жоқ қызына жаным ашып әрине деп келісімімді бердім. Кеш болып кеткенін айтып, күйеуім әлгі әйелді шығарып салатын болып бірге кетті. Сол кеткеннен күйеуім үйге келуін сиретті. Есесіне әлгі әйел келуін жиілетті. Әр келген сайын құрғыл келмей, сый-сияпатымен келетін болды. Оған енем жас балаша қуанып құшағын жая қарсы алатын. Осылай енемнің көңілін аулап, екеуінің қарым-қатынасы жақсы бола бастады. Енем оның жалдаған пәтеріне жиі баратын болды. Кейде сонда қонып та қалатын. Осылай уақыт өте берді. Бір күні әлгі әйел сөйлесуіміз керектігін айтып үйге келді. Ол әйелді көрген сайын үйден қуып шыққым келетін. Алайда енемнен қорқып ештеңе айта алмайтынмын. Мараттың маған деген қарым-қатынасы бұрынғыдай емес еді. Оның маған суып бара жатқанын іштей сезетінмін. Бірақ мойындағым келмейтін. Болашақтан үмітімді үзбейтінмін. Олардың заңды некеде екендігін ойлап, күйеуімнен бір жолы айырылып қалудан қорқатынмын. Осылай іштен тынып жүрген едім. Әлгі әйел шындығына келгенде, Марат менің заңды жұбайым. Қазіргі жұбайы сен болғандықтан алдыңнан өтіп рұқсатыңды алуға келдім деп сөз бастап, аз кем үнсіз отырды да, қызының жағдайының тым ауыр екенін, әкесіз найқас баланың бағып қағу оңай емес екендігін, арқа сүйер ешкімінің жоқ екенін,
Жас күнінде ашумен кетіп, қаншалықты қиналғанын айта келе, барлығы бір қызым үшін деп жылап-сықтап басталған әңгіме соңында бір күйеу екеумізге де жетеді дегенмен бітіп, мен қалайша иә деп келісімді бергенімді өзімде аңдамай қалдым. Сол сәтте Марат үйге кіріп келді. Екеуі бірге келіп әлгі әйел менімен сөйлесіп, келісімді алғанша сыртта күтіп жүрген екен. Марат екеумізге бірдей қарайтынын айтып, уәдені үйіп төгіп беріп, көз алдында екеуі қол ұстасып кете барды. Ал мен болсам, түс көріп ұйқыдан жаңа оянған адамдай есеңгіреп қала бердім. Жан дүнием астан-кестең болып кетті. Сүйген адамымды қалайша біреумен бөлісемін. Ішімде қызғаныш оты алаулап жатты. Қалай ғана келістім. Енді не істеймін? Менің сүйген адамым осындай ма еді? Мен қай жерде қателестім? Мен осындай өмірді қалаған ба едім? Марат екеуміздің махаббатымыздың жемісі, егіздеріміз ше? Әлде ешқандай да махаббаттың болмағаны ма? Санамда сан сұрақ. Ойдың тұңғиығына батып, егіліп жылап отыра бердім. Осылай отырып таңның атып кеткенін де байқамаппын. Егіздерім ұйқыдан оянып, мамалап жаныма келгенде, бірақ есімді жидым. Анам әрдайым әйел үйдің ұйытқысы, сабыр түбі сары алтын, қандай мәселе болмасын сабырмен шеш, шыдасаң шыңға шығасың деп айтып отыратын. Егіздерімді ойлап, отбасымды сақтап қалу үшін амалсыз бұл жағдайға көнген едім. Бір күні жеңгем үйге келді. Енем үйде болатын. Қал жағдай сұрасып жеңгем дастархан басында Маратты сұрай бастады. Маратты сөз етуі мұң екен, енемнің түрі бұзылып, шұғыл шаруасы бар екенін айтып, қайда екенін белгісіз кетіп қалды. Жеңгем де соны күтіп отырғандай сұрақ төтесіне қойды. Мараттың басқа елге кетіп қалғаны рас па? Мен осындай бір сыбысты құлағым шалып келіп отырмын. Сенің осыдан хабарың бар ма дегенде, қапелімде не дерімді білмей сасып қалдым. Бұл жағдайдан төркіннің хабары бар деп еш ойламаған екенмін. Мен күмілжіп, міңгірлеп, бірдеңелерді айтқандай болдым. Менің мына отырысыма ашу келіп кеткен жеңгем. Маратқа деген махаббатың сені көр соқыр саңырау етіп тастаған ба? Бір үйленіп ажырасқан екен жарайды дедік. Онысын кешірдік. Кімнің басында болмайды. Оны түсініп, барын кешіп, көз жұма қараған сайын өзіңді жақсы көретініңді біліп, қайда барайды дейсің деп білгенін істеп жүр. Тұрмыс тіршіліктегі бар ауыртпалықты сенің мойныңа іліп қойып, қатынмен қатын жүргенін сен қалай байқамайсың? Басқа жақта қызық қуып жүріс анау, айнадан өзіңе бір қарашы. Сенің отырысың мынау, жұлым-жұлымың шығып, көшедегі қайыр тілеген қайыршылар сенен жақсы киінетін шығар деп ашына сөйледі. Әрі қарай шыдай алмай көзімнің жасын көл ете отырып, барлығын жайып салдым. Жеңгем біраз ойланып қалды. Енеңнің қандай адам екенін білемін. Ұзынқұлақтан естуім бойынша, Мараттың бірінші әйелін енең өзі қуып жіберген екен. Енді оны қайта қабылдады дегеніңе сене алмай отырмын деп кеткен болатын. Бірнеше күннен кейін қайта келген жеңгемнен естігендеріме сене алмадым. Ағам араға таныстарын салып, барлығын анықтапты. Мараттың Қалима есімді әйелінің болғанын, қыздарының бар екенін, ал ол қыздың аман есен екендігін айтты. Әлдеқашан Маратпен ажырасып, басқа біреумен отау құрып кеткен екен. Ал әлгі Самалды ешқандай да бірінші әйелі емес, кәдімгі Мараттың көңілдесі екен, тіпті жалдамалы пәтерде емес, Мараттың сатып алып берген үйінде тұратынын. Бұл жағдайдың барлығынан енемнің хабардар екенін білгенімде мен есімнен тана жаздадым. Осынша уақыт Мараттың жанында жұбайы болып жүріп, оны жете танымаған екенмін. Мұны естігенде есімнен тана жаздадым. Қалайша, не үшін, менің не жазығым бар еді? Ал балалар ше? Қу нәпсілері үшін баланы араға салудан да тайынбады ғой бұлар. Осы үйдің ыстық суығына шыдап, кім үшін, не үшін жүрмін мен? Осыншама аңқау сенгіш, жуас болармын ба деп өз-өзіме әбден ашуым келді. Олардан бұрын өзіме өкініш пе әлде ашу ыза ма түсініксіз сезімдер санамда арпалысып, тамағыма өксік тығылып қалғандай ауа жетпей алқынып кеттім. Марал, бірдеңе десеңші, осылай барлығына көз жұмып жүре бермексің бе? Ағаңның барлығынан хабары бар, сенімен сөйлесуге мені жіберді деп жеңгем жұмсақ сөйлей бастады. Сенің Маратты жақсы көретініңді біліп, осы уақытқа дейін үндемей келдік. Сендер тату-тәтті, сен бақытты өмір сүріп жатқан боларсың деп араларыңа түспеген едік. Сенің мына шарасыз күйіңе жаным ауырады. Сенің жүрісің мынау, ал балалар болса әкелерін бір көруге зар, тірі жетімдер секілді. Осы әулетке келгелі жарқырап,
күліп ойнап жүргеніңді бір көрмедім. Ол аздай, енді міне көңілдесімен тайраңдап жүр. Осыншалықты неге барлығына көніп жүре бересің? Осылай тапталып, қашанғы жүре бермекшің? Бұндай адаммен болашағыңның барына көзің жете ме деп мені құшақтап маған қосыла жылап жіберді. Біршама уақыттан соң өз-өзімді қолға алып, көкейімді тескен бір ғана сұрақтың жауабын естігім келді. Мараттың неге бұлай алдағанын сұрап біліп, бір хабарын айтамын деп жеңгемді шығарып салдым. Ары қарай қанша ауыр болса да, жүрегім езіле шындықты мойындауыма тура келді. Бұлай әрекетсіз бос қиялмен өмір сүруге болмайтынын түсініп жеткендей едім. Бір жақты жақсы көру, сүю, бақытты отбасы болуға жеткіліксіз екен. Ер азаматым деп етегінен ұстап сеніп келген адамымның сені бұлай алдап, сатып кеткені өте қиын екен. Не үшін алдағаны жаныма маза бермей, жанымды жеп жатты. Сонымен енеме жалынып жүріп, Маратты шақыртып алдым. Ал ол болса жұмыстарым көп, неге шақырдыңдар деп асығыс болып тұрды. Балаларды енеме қарай тұруын өтініп, оңаша сөйлеспек болып жатын бөлмеге келдік. Марат, мені неге алдадың деп тікесінен сұрақ қойдым. Балаларды неге ойламадың? Менің не жазығым бар еді деп бастап келе жатқан маған, тіпті сөзімді тыңдағысы да келмейтіндей сыңай танытып, сен өзіңе бір қарашы, қашан үйге келсем мал сасып, шаршап шалдығып жүресің. Әйел деген әне самалдай болса, жұпар иісі аңқып, тап-тұйнақтай, пісірген тамағы дәмді деп көзі күлімдеп тамсана сөйлей бастады. Ал саған анама қарайтын жуас адам керек болғандықтан үйлендім деп бетіме қарап тұрды. Мараттың мына айтып тұрған сөзіне, салқын қандылығына қатты қорландым. Өзімді пайдаланып, керек емес кезде лақтыра салған заттай сезініп, өзегімді өкініш өртеп кетті. Көз алдыма мен сүйген Марат емес, мен мүлде танымайтын бөгдеден тұрғандай еді. Төбемнен жай түсіп, сел соққан адамдай қалшылдап кеттім. Дүние аударылып бара жатқандай, басым айналып көзім қарауытып, төсекке құладым. Бір кезде жаңбыр астында қалғандай толассыз, су тамшылары бетіме төгіле бергендіктен өз-өзіме келдім. Сөйтсем, бетіме су бүркіп тұрған енем екен. Мен өзіме келуім сол еді, Марат бұрылып кете барды. Сүйген адамның мына сөздері жүрегіме қанжар соғып алғандай еді. Мені адам құрлы көрмей, ештеңе болмағандай бұрылып, теріс қарап кете барғаны есімді бірден жиғызып, бойыма алапат күш пен батылдық бітіргендей еді. Бөлмедегі қолыма түскен заттың барлығын лақтырып, бөлменің ішін астаң-кестеңін шығарып жібердім. Қанша жылдан бергі жиналған ашу, ыза, өкпе реніштің барлығын енеме қарша бораттым. Сен қақпас барлығына кінәлісің. Сен арамызға түспегенде осындай сорақылық орын алмас еді. Опасыз балаң екеуің және қанша әйелді жылатпақсыңдар. Қанша баланы тірі жетім етпексіңдер. Өзіңде де қыз бар емес пе? Құдайдан қорықпайтын қандай адамсыңдар сендер. Менің мына балалардың көз жасынан қорықпаған жалмауызсың сен деп, аузыма келген сөзді барлығын енеме айта бердім. Аянып қалатын енем бе? Кет, жоғал, көзіме көрінбе деді. Бала белде, қатын жолда, саған ерегескенде балама сол самалды алып беремін деп мені үйден қуып шықты. Күздің жаңбырлы күнінде жауып жатқан жаңбыр тамшыларымен менің көз жасым қосыла төгілді. Балаларыммен төркініме бір жола қайтып кеттім. Төркініме келген соң жақындарымның қолдауының арқасында жан жарасы жазыла бастады. Енді ешкімге өзімді басындырып қоймаймын. Балаларым үшін мықты боламын деген нық сеніммен өмірімді жаңадан бастаймын деп алға ұмтылдым. Көп ұзамай Мараттың самалға үйленгенін естідім. Осылай біздегі бар жағдайға қанық болып құрған жоспары мінсіз атқарылып, қалғандары соған көмектесіп, көңілдес айласын асырып, отбасымның ойранын шығарып, күйеуімді менен тартып алды. Өмір өз сарынымен жылжып өте берді. Оған несіне ренжейін? Өзім емес пе, күйеуімді өз қолыммен сол көңілдеске бере салған. Ағам жер телімін сатып алып, кішігірім үй тұрғызып берді. Балаларыммен жеке өз алдыма тұрып жаттым. Мамандығым бойынша мектепке жұмысқа орналастым. Мараттың сатқындығынан кейін еркектерден көңілім қалған еді. Екінші рет тұрмысқа шыққым келмеді. Әли мен Әсиямды өсіріп, жетілдіріп, Әсиям мұғалімдік мамандығына оқып, ұнатқан жігітімен шаңырақ көтерді. Әлиім нағашысының қолдауымен заңгер мамандығын оқып, жұмысын істеп жүрді.
әкесіне ұқсап пысық, өте қағылез болып өсті. Өз жұмысымен бірге қосалқы жұмыс істейтін. Осылай жүріп ұлымның қызмет бабымен Алматыға қоныс аудардық. Ауылдағы үйімізді сатып, жетпеген қаражатын қосып, қала маңынан шағын бір жағдайы жасалған жер үйді сатып алдық. Біз көшіп келген жердің табиғаты тамаша болатын. Алматының маңында еді. Мен мұндалап Алатау көрінетін. Алатаудың ұшар басында қысы-жазы аппақ қар жататын. Көктем шығысымен айнала сан түрлі гүлдерге толып ерекше құлпырып кететін. Ақырындап Алматының лезде құбылып шыға келетін ауа райына үйренісе бастадық. Осылай уақыт өте келе бір күні Әли жұмысындағы әріптес қызбенен көңіл жарастырып үйленгісі келетіндігін айтты. Қуанышым қойныма сыймай, той қамымен шапқылап кеттім. Үйімізге шақырған қонақтарымыз сыймайтын болғандықтан, аудан орталығындағы бір мейрамханаға той жайын сөйлеспекке келген болатынмын. Тойханаға кіріп бара жатып, сол маңда тұрған жүк көлігінен жанынан Маратты көргендей болдым. Ай қайдам, ол мұнда қайдан жүрсін деп аса мән бермеген болатын. Сөйтсем, менің іш қойым алдамаған екен. Мейрамхана иелерімен тойды осында жасайтын болып келісіп, сыртқа шыққанында, енді ешқашан көрмейінші деген бұрынғы күйеуім Марат мені есік алдында күтіп тұрды. Самайын ақ шалып, қартайып қалыпты. Маған қарап, Марал, қалың қалай? Жаңа сені көріп қалғандай болдым. Сен бе, сен емес пе деп артыңнан келген едім. Сөйтсем, өзің екенсің. Қалдеріңді біле кетейін деп, қайта шыққанды күтіп тұрмын деді. Өткен өткеннің еншісінде. Ендігі осынша жыл өтіп кетті. Бұрынғы өкпе реніштерім ұмытылғанда еді. Мейрамхана алдындағы орындықтардың біріне жайғасып отырдық. Сырттай жағдайымыздан хабары бар екен. Ұлымның үйленгелі жүргенін де естіпті. Өзіңнің қалың қалай дегенінде көз жанарынан бір мұңды байқағандай болдым. Самалға деген ғашықтық көзімді көретті ғой деп ауыр күрсінді. Самал деп анамды ауылда жалғыз қалдырып кеттім. Соңғы сапарына аттанарда жанында ешкімі болмай дүниеден өтті деп жанарына жас толып кетті. Ағайын туыс, әпке қарындасым барлығы мені кінәлап, маған ренжіді. Қыздар әлі күнге дейін менімен араласпайды деп мұң шалып, өзі жылауға шақ қалды. Біраз отырып өз-өзіне келген соң әңгімесін әрі қарай жалғастырды. Енем жалғыз өзі сол үйде өмірден өтіп кетіпті. Самалдың артынан еріп келген бір қызы мен екі қыз, бір ұлым бар. Өзім сол баяғы көлік жүргізушісімін. Алматыға қоныс аударғалы бұрынғыдай алыс сапарларға шықпайтын болдым. Осылай қала мен ауыл арасында тойхана дүкендердің керекті тауарларын жеткізіп берумен айналысамын деп маған мұңды көзімен қарады. Білемін, саған көп қиянат жасадым. Жанымда барыңда қадіріңе жете алмаппын, сені бағаламаппын. Басқа жақта қызық қуып жүре беріппін. Балаларымды мүлде ойламаппын. Әттең-ай, өткен шақты артқа қайтара алсам ғой шіркін деп ауыр күрсінді. Өзіңе тікелей бармасам да сырттарыңнан бақылап жүрдім. Бірақ алдыңа баруға қаймықтым. Ертерек араласып, балаларымды көргім келіп тұратын. Алайда осы опасыздығымнан кейін сендердің қалай қабылдайтындарыңды білмей, көп ойландым деді. Марал, мен опасызды кешіре алсаң, ұлымның тойында болсам дегенде, бүкіл өмірім көз алдымнан өте шықты. Қапелімде не айтарымды білмей, бетіне ұзақ қарап, ештеңе деместен орнымнан тұрдым да кетіп қалдым. Ал ол болса, мені көз жанарымен шығарып салып, сол орында отырған күйі отырып қалды. Қанша бұрынғы өмірімді ұмыттым десем де, ұмытылмайды екен ғой. Көкірегімде шері болып қатып қалғандай. Үйге келіп құдды бір бұрынғы өміріме қайта оралғандай, жүрегім езіле ауырып, ой тұңғиығына батып, кеш түсіп, ұлым келгенше отыра беріппін. Әлиге кешкі ас үстінде, әкесін тойханада, соның маңында жолықтырып, біраз сөйлескенімді айтып едім, ұлым үнсіз тыңдап, ештеңе деместен орнынан тұрып кетті. Келінді түсіріп, дүркіретіп тойымызды өткізіп алдық. Тойдан кейін ұлымның қалауымен, әкесінің жанұясымен үйге қонаққа шақырдық. Ақырындап араласа бастадық. Мен қаламасам да, ұлым, әкем ғой, қайда барамыз енді? Егер бізбен араласқысы келсе, араласайық. Қартайған да шығар, қанша өмір қалды дейсіз, деген соң, ұлым үшін көнген болатын. Бәлкім, ұлым жалғызсырап, қаны бір, әкелері бір,
бауырымен жақын араласқысы келген шығар. Біздің жасаған қателіктерімізге балаларымыз жауап бермейді ғой. Ал әкесі қандай болмасын оны дүниеге әкелдірген адам ғой. Алла барлығын көреді, естиді ғой. Жас уақытымда менің жастығымды, аңғалдығымды, жуас мінезімді пайдаланып, мені ренжіткендердің барлығында бір Аллаға тапсырдым. Өмір бумеранг деген ғой. Барлығын Алла алдына әкеліп қояды екен. Әңгімемді қорытындылай келе, анамыздың о бастан үлкендерге, ер адамға құрметі жайлы санамызға сіңірген ақылымен өстік. Өзге шаңыраққа келін болып түскеннен кейін, ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дегендей, енем мен күйеуіме осындай қарым-қатынаста болдым. Не айтса да ығына жығылып, дегеніне көніп жүре беріппін. Бірақ мұнымды түсінген пенде болмады. Сөйтіп мені әбден басынып, маған көрсетпегендері қалмады. Мүмкін сол кездері қорықпай, мен де мінезімді көрсетіп, сөз қайтарып, қарсыласа білсем, жағдай мұншалықты ушықпас па еді деп те ойлаймын. Жуастығым, тіптен жуас болған екенмін. Енемнің неге сонша мені жақтырмай қорлағаны әлі күнге дейін санамда сауал болып көкейімнен кетпей қойды. Сол кісі солай маған қарсы болып, көңілдеске қолдау көрсетпегенде барлығы басқаша болар ма еді. Айтып келген қыз болып, балаларым әкесіз өспесе еді деген өкініште жоқ емес. Жалғыз басты анаға балаларды өсіріп жеткізу қиын екен. Әйел, ана, балалары үшін өмір сүреді екен. Әкем тірі болғанда, мүмкін өмірім басқаша болар ма еді. Қиналып жүргенде көмек қолын созып, қолдау көрсеткен анам мен бауырларыма алғысым шексіз. Тығырықтан шығарып, мәселенің ақ-қарасын ажыратып, көзімді ашқан жеңгемнің жанашырлығының арқасында кеш болмай тұрып есімді жиып, ол үйден кеткеніме еш өкінбеймін. Әр әйелдің өмірі өзінше бір әлем. Тағдыры менікінен де қиын әйелдер бар шығар, бәлкім. Қыздарымыз жыламасы екен, ұлдарымыз нағыз ер сияқты болса екен деп тілеймін. Уақыт өте келе, араласа бастап, біраз жайттарға қанық болдым. Самалдың айтуы бойынша, енем Таразда олармен бірге тұрмақ болғанда, Халима екеумізге көрсеткен оған да жасайды деп, бойын аулақ ұстап, Маратты көндіріп, енемнен қашып, Алматыға қоныс аударып кетіпті. Самал не деген әккеді, не деген қу еді. Ол көңілдес мұнда да айласын асырыпты. Ал енеме келетін болсам, кеткен әйелдер мен немерелерінің көз жасы жібермеген сияқты. Соңғы сапарына аттанарда басын сүйіп, бір қасық аузына су тамызатын перзентінің жанында болмауы қандай аянышты, қандай өкінішті. Аллам ешқандай ананың басына мұндай сынақты салмасын. Самалдың екі перзентінің туа біткен кемістіктері бар. Бірінші және екінші топтағы мүгедектер екен. Ата-анасының күнә қателіктерінен перзенттер зардап шекпесе екен деймін. Бәлкім, олай емес те шығар. Барлығы бір Алланың қолында ғой. Ал Маратқа ешқандай сезімімнің қалмағанын түсіндім. Жүрегімде оған деген аяушылық сезім ғана болды. Маған салса, мұндай арсыздармен ешқандай қарым-қатынаста болмас едім. Тіптен баламның әкесі болса да, алайда мұны баламның өзі қалады. Әкесімен, бір туған бауырларымен араласқысы келді. Осының барлығына көз жұмып жүрген жайым бар. Бәлкім менің өмірім біреулерге сабақ болар. Деніміз сау, отбасымыз аман болсын. Әңгіменің авторы Гүлжамиля Салықбай. Ал дыбыстап оқыған Жазира Тулешева. Ден қойып тыңдағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Әңгіме ұнаса, лүпіл басып, өз ойларыңызды пікір бөлімінде қалдыра кетіңіздер. Амандықта болайық.